Саламатсыздар ма оқушылар? Қазір қазақ тілі сабағы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Бүгінгі оқу мақсатымыз мәтінді бөліктерге бөлу, мәтін түрлерін ажырату және мәтін мазмұнына сай жоспар құрып, мазмұндама жазу. Енді оқушылар түсіндіре кетейін. Жоспар дегеніміз бұл мәтін бөліктерінің тізімі. Мәтінге жоспар құруда мәтінді мағыналық бөліктерге бөледі. Басы, ортасы, соңы. Содан соң негізгі ойды іріктеп анықтайды. Бөліктерге тақырыпшалар береді. Әр бөлік азат жолдан басталып жазылады. Әр азат жол жаңа ойды білдіреді. Енді оқулығымыздағы бірінші тапсырмаға қарайық. 38-ші бетте мәтінді мұқият тыңдаңыздар. Бұлай қыстың хабаршысы. Бұлай да жердің топырағы тоң болып қатады. Қара суық күшейеді. Су бетіне қабыршық мұз қатады. Күн қысқарып, түн ұзарады. Кей жерлерді қар басады. Кей жерлерде жауған жаңбырдың арты қарға айналады. Яғни бұл қай ай? Қыс айы. Қыс айын білеміз, қаңтар, ақпан, желтоқсан. Міне осы 3 айдың біреуін жазып отыр. Енді оқушылар бұл мәтіндегі негізгі ойды анықтасақ, яғни негізгі ой бұл мәтінде бірден бізге хабарлап оқығанда бірден түсінікті болу қажет. Біріншісі ол бірінші сөйлем. Бұлай қыстың хабаршысы. Яғни біз бірінші мәтінді оқығаннан-ақ біз қыс жайлы оқитынымызды түсіндік. Енді осының ішіндегі мәтіндегі түсініксіз сөздерді анықтап, олардың мағынасын сөздіктен айқындайық. Қара суық. Жер қара кездегі жауын шашынсыз ызғарлы суық. Қабыршық мұз. Жаңа қатқан жұқа мұз. Тоң. Қатты суықтан топырақтың сіресіп қатып қалуы. Хабаршы хабар жеткізушіні айтады. Енді осы оқушылар осы мәтінді бөліктерге бөлеміз. Яғни осы жоспарды толықтырамыз. Қыстың хабаршысы, тоң болып қатуы. Ары қарай өздеріңіз жоспар бойынша жалғастырасыңдар. Мысалы, қара суықтың күшеюі деген сияқты осылай жоспар құрыңыздар. Енді осы жоспардың көмегімен мәтіннің мазмұнын жазыңыздар. Яғни өздеріңіз қандай жоспар құрдыңыздар, сол жоспар бойынша рет-ретімен мазмұнын жазасыздар. Ары қарай екінші жаттығуға қараңыздар. Мәтінді түсініп оқисыздар бірінші. Әр мәтінге сұрақ қоя отырып, олардың түрін анықтап, сәйкестендіресіздер. Енді оқушылар білеміз, мәтіннің 3 түрі бар: сипаттау, пайымдау, әңгімелеу. Тағы да түсіндіре кетсем, әңгімелеу бұл бір нәрсе жайында хабарлайды. Не істейді, қайтеді, қайда болыпты деген сұрақтарға жауап береді. Сипаттау мәтіні адам, табиғат, жануарларды сипаттайды, қандай, қай сұрақтарына жауап береді. Пайымдау мәтіні бір оқиға құбылыстың себептері түсіндіріледі, дәлелденеді, неліктен, неге сұрағына жауап береді. Яғни біздер мәтінді оқи отырып та бірден анықтауға болады, немесе сұрақ қою арқылы анықтаймыз. Осы 3 мәтін түріне сәйкестендіресіздер. Ары қарай үйге тапсырма. Осы берілген суретке байланысты бір мәтін құрап жазыңыздар. Және де осы орындаған тапсырмаларыңызды Окедуске жүктеп жіберіңіздер. Жақсы сау болыңыздар, сабағымыз аяқталды.